Ене мен келін хикаясы. Жапон аңыз ертегілері. Баяғыда 70-тегі кемпірдің жалғыз ұлы мен келіні 7 жасар немересі бар екен. Кемпір байқұсқа келіні күн көрсетпепті. Бір күні қолынан түк келмейтін кемпірді бағып не қыламыз? Бәрібір пайдасы жоқ, одан да тауға апарып тастайық, дейді күйеуіне. Олар қарт ананы жәшікке салып алып, үйден шығады. 7 жасар немересі мен де барам деп қыңқылдап қоймаған соң, оны да ертіп алыпты. Кемпір тауға жеткенше жол бойындағы қураған бұтақтарды тере беріпті. Немересі, әже, бұны не қыласыз? деп сұраса, кемпір, таудың төбесіне шығасындар-ау, бірақ қайтар жолды таба алмай қаласындар ма деп қорқамын. Үйге жетулерің үшін белгі ретінде жинадым деп жәшіктегі қураған бұтақтарды тау жолына бір-бірлеп тастап отырыпты. Келіні мен баласы таудың басына шығып, кемпір отырған жәшікті қойып, қайтуға оқталады. Бала айтады, әжем осында қала ма? Қалады. Неге? Кәрі кемпірдің бізге не қажеті бар? Қолынан ештеңе келмейді. Бала әжесін салып әкелген жәшікті алып кетемін дейді. Оның саған не керегі бар деп сұрайды шешесі. Әкем екеуің 70-ке келгенде әжем сияқты масыл боласыңдар ғой. Сол кезде осы жәшікке салып тауға апарып тастау үшін керек деп жауап береді бала. Баладан осындай сөзді естіген екеуі дереу кемпірді алып үйге қайтуды ұйғарады. Сол жылы үлкен жұт болып аштық басталады. Аштан өлгендердің арасында кемпір мен оның қатыгез келіні бар екен. Ана дүниеге барған соң келін бірден тозаққа жіберіледі. Жындар оны балғамен ұрып-ұрып, етін сылып, сүйегін қайнап жатқан қан көліне тастапты. Ал кемпір жұмаққа барыпты. Алдына әлемнің тәтті дәмдісі толтырылған 7 түрлі дастархан жайылыпты. Айналасы мәуілеген бақ. Бірде кемпір тозақта не болып жатыр екен деп төменге сығылаған ғой. Қараса өзінің келіні жан даусы шығып, ышқынып, тулап жатыр екен. Шыдай алмаған кемпір келінін құтқарғысы келеді. Ол жындардан келінін босатуды өтініпті. Жындар айтады, бұл өте жаман пенде. Қандай амал қолдансаңыз да, оның тіршілікте жасаған күнәлары ешқашан кешірілмейді. Бірақ жарайды, сіздің жасыңызды сыйлап, оған жұмақты бір көруге рұқсат етейік депті. Келін жұмаққа келінеді. Кемпір келіннің жұмақтың тауына серуендеуге шақырады. Сөйтіп, екеуі тау баурайына келгенде бір бастауды көреді. Келін енесінен бұрын жүгіріп келіп, бастаудағы тұнық суға аяғын малып жуа бастапты. Енесі, ел ішетін суға аяғыңды неге маласың? Десе, таудың суын қалай пайдалансам да өз еркім. Менен кейінгілер не болса да маған бәрібір емес пе? деп жауап беріпті келіні. Келіннің кесірлі әрекеті туралы хабар дереу жындарға жетеді. Олар кесірлі әйелдің дал-далын шығарып тозаққа сүйреп апарады. Зұлымның рухы ана дүниеде де түзелмейді деген осы болса керек. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, келіндердің енесіне жасаған әр әрекеті өзінің енелік өмірінің кірпіші. Көркем келінге қол жеткісі келген әйел өз енесіне қолынан келген құрметті аямау керектігін түсіне алды деген сенімдемін.